Армысыздар, эфирде бүгін. Шетелдерде жұмыс көп және айлық жалақы жоғары. Осында пікірлерді соңғы жылдары жиі еститін болдық. Бұл сөздің анық-қанығына үңіле бермейтіндер тамыр таныс деп өзге елге кетудің жолын қарастырады. Екі қолға бір күрек таппай қиналып жүргендерге сырттағы өмір жайлы болып көрінеді. Расымен солай ма? Бүгін біз осы бір күрмелі мәселенің мәніне терең үңіліп көреміз. Ел азаматтардың шетелдерге жұмысқа баруының негізгі себептеріне тоқталамыз. Ендеше, құрметті көрермен, осы тақырып төңірегінде сауал қойып, пікір білдіргіңіз келсе, мархабат, төменде көрсетілген WhatsApp нөміріне жазып, бағдарламаға атсалысып отырыңыздар. Студия қонақтарына сөз бермес бұрын мынандай бір статистиканы шолып өтсем, 2015 жылдан 2019 жылдың қазан айына дейінгі аралықта республикадан жалпы саны 200 мыңнан астам адам шетелдерге тұрақты тұруға қоныс аударған. Бұл көрсеткішті жылдарға бөлетін болсақ, 2015 жылы 33.4 мың, 2016 жылы 37.8 мың, 2017 жылы 39.8 мың және 2018 жылы 45.6 мың, ал 2019 жылы 10 айда 44.3 мың адам. Байқалғанда көрсеткіш жыл сайын артып келеді. Сонымен қатар кетіп жатқан азаматтардың 69% еңбекке жарамды. Я, Нұрсұлтан айтып кеткендей, ақпарат ресми түрде құжат рәсімдеп елден кеткен азаматтардың саны. Бұдан бөлік статистикадан тыс туристік және іскерлік визамен жұмыс істеу мақсатында шетелдерге кетіп жатқан азаматтар өте көп. Әріптесім айтқан статистикаға мұндай азаматтарды қос айтатын болсақ, елден кетуші азаматтардың саны тағы да артуы мүмкін. Ал Рамазан мырза, алғаш сұрақ өзіңізге, статистиканы көрсеттік, жыл санап артып бара жатқаны көрініп тұр. Не себепті біздің елден азаматтар кетіп жатыр? Жұмыссыздық па, әлде өзге себеп пе? Енді бұл статистикалық деректерге тағы да одан арғымай бір екінші деңгейлі талдау жасасаңыз, кім кетіп бара жатыр? Жас, жынысына, ұлтына қарайтын болсаңыз, ол жерде біз жаңағы бірінші кезекте жаңағы білім алушылар немесе білім алуға лайықты жастағы 18 бен 30 жастың арасындағылардың басым екенін көреміз. Сондықтан бұл жерден біз бүгінгі күнде қазақстандықтар шетелге шықса, бірінші кезекте білім алу үшін шығады. Екінші кезекте ғана жұмыс істеу үшін, үшінші кезекте көбінесе жаңағы өздерінің атақонысына жер аударушылар, қоныс аударушылар деп қабылдауымыз керек. Және де бұндай деректерді біз әрине бақылап, қадағалап, зерттеп отырамыз. Соның барысында біз байқағанымыз кез келген мемлекеттен басқа мемлекетке көшіп барушылардың саны міндетті түрде болады. Жалпы бүгінгінде жер бетінде шамамен 600 миллион адам көшіп қонып жүр. Еңбек мигранттары бар, босқындары бар, тағы басқа, тағы басқа. Сондықтан егерде жаңағы осылай нақтылы талдауды жалғастырған кезде біз осы миграцияның ар жағында бірінші кезекте білім алу, екінші кезекте жұмыс деп тәжірибе жинау басым екенін көреміз. Біздің елден көбіне көп ер азаматтар кетеді ме екен, әлде әйел азаматтар? Жалпы дүниежүзілік миграцияның жалпы мигранттардың әлеуметтік портретінде 25 пен 35-тің арасындағылар басым болады. Енді осы жерде әлеуметтанушылар ел жастар дамыған ақш канада түркия германия сияқты елдерге қоныс аударады деп келтіріп отыр. Енді бұл жерде сіз жаңа Рамазан мырза айтып кеттіңіз, білім алу, одан кейін жұмыс іздеу. Соңғы жылдары біздің байқауымызша көбінесе тұрақты сол жақта тұрақтап қалғысы келетіндердің де саны өсіп келе жатыр. Индира ханым, осы енді біздің елдегі табыстың деңгейі төмен деп айтылады. Осы себеп негізі табыс көзі төмен, не деп ойлайсыз? Өмір сүру қиын, сондықтан шетелге барып екі есе, үш есе көбірек ақша табу керек. Әрине, бірінші кезекте әр адамның өзінің алдына қойып жатқан мақсаты бұл өзінің отбасын асырау, оны жетілдіру, отбасына деген жағдайларды жасау. Бұл әрине түсінікті, бұл адамдардың ең бірінші қадамдағы қажеттіліктері, яғни Маслоу бойынша айтатын болсақ, бұл бірінші деңгейлегі қажеттіліктер. Енді мысалы табыс көзіне келетін болсақ, әрине егер тұрақты мекен жайын ауыстыратын болса, онда табыс көзінің жоғары екені салыстырмалы түрде байқалмайтын болады. Себебі табыс көзі және біздің минималды шығындар деген болады. Біздің елдегі табыс көзі, мысалы, Америка құрама штаттарымен салыстырмалы түрде төмен болса да, біздің елдегі шығындардың мөлшері
олармен салыстырғанда да әлдеқайда төмен. Яғни осыны да байқауымыз керек. Мысалы, ол жаққа кетіп, үш есе көп қаражат алып жатса, ол жерде үш есе көп салық төлейді, үш есе көп олар өздерінің қажеттіліктеріне жұмсайтын болады. Ал жұмыс орны бойынша ше? Мысалы, Америка Құрама Штаттарымен бізді салыстыратын болсақ. Енді жұмыс орындарына не себепті, мысалы, сол жақтарға жұмысқа кететін болса, бұны біз... Немесе Кореяға көп барып жатыр қазір. Бұл бізді қуанту керек, біріншіден, иә, біздің адамдарымыз дамыған және бізге болашақта қайтып келіп тәжірибе бөлісе алатын елдерге барып сол жерде жұмыс істеп жатыр. Біздің елдер біздің мемлекеттен жағдайы төмен мемлекеттерге барып жұмыс істеп жатқан жоқ. Біздің елде жұмыс жоқ болып олар сол басқа бір бізден табысы төмен мемлекеттерден жұмыс істеп жатқан жоқ қой. Керісінше әр адам өзін дамытқысы келіп Еуропаның дамыған мемлекеттеріне келеді, Америка Құрама Штатына келеді, техникасы мысалы керемет дамыған Япония не болмаса Кореяға кетіп бара жатыр. Бұны біз мысалы Қасым Жомарт Тоқаев өзінің соңғы мақаласында бұл туралы да жақсылап айтып кеткен болатын. Яғни мен де шетелде жұмыс істедім деді. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы да кезінде шетелде жұмыс істеді. Сол жақтан олар тәжірибе жинап келген болатын. Егер біз әлемдік тәжірибені алатын болсақ, қазіргі тарихқа үңілейік, ол кезде мысалы Петр I кезінде келіп реформа жасаған, иә, Ресейде. Ол да өзінің тәжірибесін қай жақта жинап келіп, барып басқа елде корабль құрастыратын жерде жұмыс істеп тәжірибе алып келіп өзінің мемлекетіне алып келген. Бұл сөзіңіз орында. Демек, керісінше бізде шетелге баратындардың саны артқан сайын біз қуануымыз керек пе сонда? Бізде шетелге кетіп бара жатқандардың саны, егер біз жалпы біздің халық санымен және еңбекке жарамды халық санымен салыстыратын болса тұрақты. Яғни пайыздық мөлшер қатты өсіп жатқан жоқ. Неге? Себебі бізде демографиялық бум болды. Және ол жалғасып келе жатыр. Біздің қоғамымыз өзіміз көріп жатқан шығармыз, иә, санақтың мөлшерінен 15 миллион адам болсақ, қазір біз 19 миллионға жақындап қалдық, иә. Яғни біздің адам саны да өсіп жатыр. Салыстырмалы түрде кеткендеріміз көп деп қарайтын болсақ, егер біз пайыздық мөлшерде біздің жалпы халқымыздың санына шалатын болсақ, ол сол деңгейде көрсеткіш болып қалды. Мысалы, бірінші сынып барғанмен 11-ші сыныпты бітірген балаларды салыстыратын болсақ, 130 мыңмен 400 мың. Яғни біздің халықтың саны өсіп келе жатыр. Сондықтан да кеткендердің саны көп болып көрінгенімен салыстырмалы түрде бұл сол пайыздық көрсетіп жатыр. Иә, енді кетіп бара жатқандардың көбі білімді, қолынан іс келетін, тіл білетін көбінесе азаматтар. Одан кейін екінші топ мына Кореядағы зауыттарға барып сондай кәдімгі конвейерде тұратын қарапайым жұмыс іздеген кісілер. Мен керісінше мысалы саятымызда қатты бір қуана қоймаймын былай кетіп жатса, өйткені бұл демек біліміздеп кетсе шетелге, демек біздегі білім деңгейін төмен деген көрсеткіш. Мысалы сыртқа, мысалы Канада сияқты елдерге бар фура айдайтын десе, демек Қазақстанда оған ондай жұмыс істеуге мүмкіндік жоқ деген сөз. Мысалы немесе ауыл шаруашылығында істейін десе, демек бұл жерде оған ондай мүмкіндік жасалмайды деген сөз. Мысалы тәжірибе алып келеді деген ше. Жоқ, тәжірибе түсінікті ол, енді бірақ шындықты мойындау керек. Біздің кейбір зерттеулерімізде респонденттердің айтуы бойынша бұл жаңа шетелге қоныс аудару мүлдем қайтып келмей белі болғандардың, бұл енді елдегі әлеуметтік жүйеге, саяси режимге өздерінің бір қарсылығының бір формасы деп айтқандар да бар. Және зерттеушілер соны бірақ қабылдайды. Бірақ енді нақтылы біздің зерттеулерімізде ондайлардың саны көп емес, бірақ десек те бар. Сосын мен анау бір байқайтыным, өзге ұлт өкілдері ата қоныстарына кетіп жатыр дейді ғой. Негізі сұраған кезде олар да сол елдегі әлеуметтік теңсіздік және саяси көзқарастар бойынша кетіп қалады басым көпшілік. Жарайды, түсінікті. Енді біз осы жастарға байланысты ересек азаматтар неге шетелге кетіп жатыр деп бекер сұрап отқан жоқпыз. Тағы да дәл осы мәселеге байланысты біз халықтан да сұрақ көрген едік. Олар не дейді екен? Олардың да жауаптары қызық болса керек. Назар аударайық экранға. География пәнінің мұғалімі жас маман Жұлдыз Әбдіғалидің шетелге шығу, өзге ортада жұмыс істеу бала кезінен бергі арманы. Ол оңтүстік Кореяның ежелгі тарихынан бүгініне дейін қала берді мәдениеті мен тілін де зерттеп үлгерген. Бізде Қазақстан мен оңтүстік Корея арасында рабочая виза деп айтады ғой, ондай келісім шарт жоқ болғандықтан сол кедергі. Ал негізі арманы барып жұмыс істеу. Бірақ Қазақстан азаматтары барып жұмыс жасап жатыр негізі ол, бірақ нелегально болып есептеледі. Ал бұлай баруға болады тек 30 күнде, бізде безвизный режим бар ғой Южная Кореяға. Негізі қыдырып бұлай барғанның өзінде билетінің өзі бір сол жаққа барып келуің 300 мың 400 мыңның шамасы болады жалғыз билеттің өзі теңгемен.
Жұлдыз шетелге кетіп, жұмыс істеуді армандап қана қоймай, корей тілін үйреніп, сөздік қорында азды көпті толықтырып алған. Мақсатым ол жақта мәңгілікке қалып, елден көшіп кету емес, бірақ бірнеше жыл корей мәдениеті мен ортасында тұрып көру дейді кейіпкеріміз. Оқуың, қолында дипломың бар, азамат болғандықтан қара жұмыс істеген енді дұрыс емес шығар. Жақсы жерде бір офисный жұмыс болса да, сондай жұмысты көргім келеді. Дегенмен, әуелде шетелде оқуды немесе уақытша жұмыс істеуді мақсат еткен талай жас сол жаққа сіңісіп, амалын тауып қалып кетіп жатқаны жасырын емес. Және олардың қатары жылдан жылға артып келеді. Мен сол жақтағы қонақтарым сөйлетпес бұрын, енді Индира ханым, Рамазан мырза, сіздерге осы сұрақ, осы сюжетте көрдіңіздер, но Кореяға деген қызығушылық ол қай кезден басталды? Яғни Корей телехикаялары, Корейдің мәдениеті, кей-поп пайда бола бастаған екен, біздің Қазақстаннан әсіресе қыздар көп бара бастады. Басым көпшілік қалып кетіп жатты, мысалы, кейде біз өз ара таныстарымызда да бар, солай қалып кетіп жатқан. Иә, бұл мәселе бар, мысалы, қарайтын болсақ, кезінде Түркияда, Германияда көп жұмыс істеген, осы мысалы тәжірибені білет, олар өздеріне сол жақтан жақсы бір өздері аудидің зауытында жұмыс жасағандар келіп өздеріне бір сіңірді, сол мәдениетті қоғамға сіңірді. Енді Корея тұрғысында келетін болсақ, бұл жерде бір ұсыныс бар, яғни біздің сыртқы істер министрлігі, міне жаңа естіген шығарсыздар, қандай мәселе болды? Рабочая виза деген жұмысқа арналған визаның жоқтығы. Ол жаққа барып жұмыс істегісі келеді. Жасап жатқан, енді шындықты жасырмаймыз, жасап жатқан азаматтар бар, олар сол жерде нелегально жұмыс істеп жатыр, кейбір кездері самолет-самолеттап қайтып, қайтарып жатқан да жағдайлар бар. Қоя болған мен өзім деген. Осының мәселесі неде жатыр? Егер азаматтар бәрі бірде сол жаққа барып, сол жердің тәжірибесінде жүріп, ол жердің жалақысын алғысы келіп жатса, біз керісінше оған жағдай жасауымыз керек. Яғни бұл жерде сыртқы істер министрлігі жұмыс жасап, бір жылдық, мысалы, жұмыс визаларын ашса, бізде сол жақта қалып қоятын азаматтардың саны әлде қайда аз болушы еді. Жаңа мысалда роликтан естідік, барып жұмыс істегім келеді, бірақ ол жақта қалғым келмейді дейді. Бірақ барып жұмыс істеп, бір ай уақыт өтіп кетеді. Ол жерде ол қалып ары қарай тағы жұмыс істеп өзінің тәжірибесін көтергісі келеді, бірақ елге оралу керек. Ондай жағдайда не істейді? Вид на жительство алады да сол жақта қалып қояды. Кейін қайтадан келіп Қазақстанның азаматтығын ала саламын ғой деген сияқты. Міне, осындайлардан біз аулақ болу үшін мүмкін осы рабочий визаларды біз көбейтуіміз керек. Яғни мүмкіндік беруіміз керек. Бұның ар жағында тағы да экономикалық пайда бар. Сол шетелде жүрген азаматтар ел жұртына, елде қалған ағайын туысқа ақша жібереді ғой. Мысалы, Арменияның тәжірибесін алсаңыз, жаңағы шетелде жүрген армяндар пәленбай миллиард елін аударады. Мына қырғыз ағайындар, тағы да басқа. Сондықтан осындай заманауи бір құрылыстардың бірінің бір ел үшін, өзіміз экономика үшін бір епті жағында пайдалану керек. Жаңағы байбаланы салып, айғайшудың ортасында жүрген ешқандай пайдасы жоқ. Иә, бұл жерде қақпаны жауып, елде қалыңдар, кетпендер деген жалаң патриотизм ешкімге қажет емес дейсіз. Иә, керісінше жағдайға бейімделу керек, егер барып жұмыс істеп келем десе, бірақ бұл жерде бір мынандай әлеуметтік, енді сіздер біреуіңіз саясаттанушы, екіншіңіз политолог, әлеуметтанушысыздар ғой. Бұл жерде мынандай бір тенденция бар сияқты. Біз кезінде осыдан бір 10 жыл бұрын айтатын едік, қырғыз ағайындардың жағдайы өте қиын, өзбек ағайындардың жағдайы өте қиын, тәжік бауырларымыз әне қиналып, Москва кезіп шетелде жүр. Бірақ осы бір 10-15 жылдың көлемінде қарайтын болсақ, онда біздің қара көздердің өзі де қазақтар да шетке асып, солар сияқты жұмыс істеуге мәжбүр болып жатқан сияқты. Бұл немен байланысты? Себебі біз кезінде ондай бізде жоқ еді. Жоқ, бұл жерде мақсат тек туризм еді. Қыдырып баратын еді. Енді қырғыздар мен тәжіктермен салыстыру қиын. Өзбек ағайындар Сеулдің зауыттарында көп баратын еді. Біз қазақтар бармайтын еді осыдан бір 10-15 жыл бұрын. Қазір енді біздің қазақтар өте көп барады. Соның ішінде заңсыз баратындар да сол қырғыз өзбек ағайындар сияқты өте көп. Кейбір біздің замандастарымыз табысты бір күнде бүгін ғана тапқысы келеді. Мысалы, бұл сол не деп ойлайсыз әлгі? Көп табыс табуға деген сондай. Көп табысқа ұмтылу, қанағатсыздық па? Қанағатсыздық, аш көздік, көрсеқұмарлық деген сияқты бір жаман қасиеттер болуы мүмкін, бірақ десек те, оның ар жағында сол табысты ол неге елдің ішінде таба алмайды деген сұрақ туады. Неге оның қасиет қабілеті бар, неге сол елдің экономикасы оны бере алмайды? Демек, экономиканың осалдығы, әлсіздігі салалардың дамымауы. Дәл осы тұста біз жарнамаға үзілейік. Жарнамадан кейін бізде студиямызда Америкаға барып жұмыс істеп келген азаматтар бар. Сондай ақ біз Skype арқылы Швейцария мен Германия мен Дубайдағы біздің отандастарымызбен тікелей байланысқа шығатын сондағы боламыз. Табысты қызмет етіп еңбек етіп жүрген бауырларымызды, қарындастарымызды эфирге қосамыз. Бізбен бірге болыңыздар.
Мінекей, құрметті көрермендер, жарнамадан кейін студиямызға қайта оралдық. Енді тағы бір кейіпкерімізді әңгімеге тартсақ, аяулым ортамызда, қарындасымыз. 2018 жылы 3 айға Америка Құрама Штаттарына барып жұмыс істеген екенсіз. Америкаға баруға, мұхит асуға не себеп болды? Армандарыңыз орындалды ма? Негізі бұл бағдарламаға қатысып, шетелге барып жұмыс істеуге деген менің ойымша жастарда бірнеше себеп бар. Және олардың ішінде Work and Travel деген бағдарлама, бұл Америка Құрама Штаттарында бірнеше ай бойы жаз айларында жұмыс істеуге мүмкіндік беретін бағдарлама. Және айтып өткенде, оған ол жаққа баруға негізі жастарда бірнеше себеп бар. Ең маңыздыларына тоқталатын болсақ, сіздер айтып жатқан экономикалық себептер. Мысалы, бізге студенттерге жаз айларында Америка Құрама Штаттарына барып, жақсы жалақы алып, үш айда ағылшынымызды дамыту өте жақсы мүмкіндік бол ретінде қарастырылады. Сондықтан да ең бірінші себеп ол үш ай ішінде жақсы ақша тауып қайту. Мысалы, Қазақстанда біз жаз айларында жұмыс істеп, күні-түні жұмыс істеп жүріп, табатын ақшамыздан үш есе көп ақшаны тауып келуге, мысалы, ол берілетін жақсы мүмкіндік деп есептейміз. Екінші себеп ол ағылшын тілін практика жүзінде, яғни сол жаққа барып, кәдімгі күнделікті өмірде қолданып, дамытып келуге деген мүмкіндік берілетін. Менің ойымша осы екі себеп ең маңызды себептердің бірі. Барып оқып қайтуға. Қандай жұмыс істедіңіз ол жаққа? Ол жаққа барғанда сіздің ағылшын тіліңіздің деңгейіне байланысты неше түрлі жұмыс істеуге болады. Егер төмен деңгейде ағылшын тіліңіздің деңгейі төмен болса, онда отельдерде, яғни қонақ үйлерде бөлме тазалаушы болып жұмыс істейсіздер. Ыдыс жуасыздар, сондай бөлме тазалайсыздар, сөйлемейтін жұмыстар. Енді сіздікі ағылшын тіліңіз жеткілікті болды. Қандай? Менің ағылшын тілім жеткілікті болды, сондықтан да мен waiter деп аталады, яғни біздің айтуымызша ол заказдарды қабылдайтын официант. Яғни даяшы. Ол жақта тікелей адамдармен сөзге түсетін болғандықтан, яғни әңгімелесетін болғандықтан ағылшын тіліңіздің деңгейі жоғары болу қажет. Енді қалай? Тағы да бару ойыңызда бар ма? Тағы да? Иә, әрине ол жақсы. Иә, маған ұнады, барлығы да ұнады. Ол менің ағылшын тілімнің деңгейіне өте жақсы әсер етті және ой өрісімнің кеңеюіне де әсер етті. Америка Құрама Штаттарына барып қайтқаннан кейін басқа мемлекеттерге барып жұмыс істеп қана емес, сонымен қатар оқып та қайтқым келеді. Жақсы, бірақ Қазақстанға еңбек етемін дейсіз. Иә, әрине, ол жақта біздің Индира апайымыз айтқандай, жаңағы ол жаққа ұзақ уақытқа кетіп жұмыс істеген негізі тиімсіз, себебі шынында да ол жақта экономикалық жағдайлар жоғары ғой. Сондықтан да салық деңгейі, өмір сүру деңгейі барлығы да жоғары болғандықтан ол жақтың жалақысы мен өмір сүру негізі Қазақстандағы өмір сүрумен бірдей деп есептеледі. Бірақ сіз сияқты ара арасында барып ара-арасында барып табуға болады. Жақсы, шетелде оқып, сол жақта қалып жұмыс істеп жатқан жастар жетерлік. Оны біз жоғарыда да айттық. Солардың бірі Германиядан бізге байланысқа қосылады. Оффенбург университетінің ғылыми қызметкері Алуа Мұсыралина. Алуа, саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Сәлеметсіз бе, жақсы. Кеше ғана Қазақстаннан оралдым. Каникулдан. Қазақстаннан келдіңіз, иә? Иә. Түсінікті, сіз өзіңіздің Германияға қалай кеттіңіз, тағдыр қалай болды, соны айтып беріңізші бізге қысқаша. Неше жыл тұрып жатсыз? Неше жыл тұрып жатырмын. Жалпы алғанда 7 жылдай болды. Германияда 2,5 жылдай оқыдым магистратурада. Сосын Қазақстанға оралып, 1,5 жылдай тұрдым, сосын қайтадан Германияға кеттім. Содан бері енді наурыз айында 4 жыл болады жұмыс істеген Германияны. 1,5 жыл Қазақстанда тұрыпсыз, е? Қайтадан Германияға кетіп қалдыңыз, неге кетіп қалдыңыз? Жарты жылда Германиядан кейін негізгі мақсатым инженер болып жұмыс істеу болған, басынан бастап. Қазақстанда енді сондай жағдай болмағандықтан көп нәрселерді көрдім, менеджер по продажам, я сатушы болып жұмыс істедім, бакалаврдан кейін, қазақстандық бакалаврдан кейін. Сосын Германияға кеттім. Германиядан кейін келіп, жарты жылда жұмысты іздедім, бірақ таба алмадым. Сосын бір жылға бір компанияға орналастым, бірақ әлі де инженер болып жұмыс істеген жоқпын. Демек, бізде ондай сіздің ойыңыздағы жұмысты атқаратын... Жоқ, инженер орналаса алмадыңыз ба? Шеде сөз ұсыныс болған? Иә, орналаса алмадым. Басында негізі инженер боласың деген, бірақ орналасқан соң негізінен документтермен жұмыс істедім.
екіншіден жалақысы енді үш есе Германияға кеткенге дейінгі жалақыға қарағанда үш есе кем болды. Сонда сұрақ не үшін Германияға барып? Жақсы, сіз Қазақстанда қай қалада жұмыс істедіңіз? Алматыда. Алматыда инженер мамандық тапа. Өзге қалаларды іздеп көрген жоқсыз ба? Мысалы, инженер талап ететін бізде кәдімгі батыста, батыс, Қарағанды деп жатады. Негізі бір вакансия болған Шу қаласында Кигокта жұмыс істеуге инженер ретінде. Бірақ оған алған жоқ. Екіншіден тағы да бір компанияға орналасқым келді. Ол жерде жалақысыз, практикаға орналасқым келді. Оған да алған жоқ. Жақсы, түсінікті. Алуа, енді қазір сіз Германиядасыз, көңіл күйіңіз жақсы деп ойлаймыз. Өйткені сіз Қазақстандағы мүмкіндіктермен сол жақты салыстырғаныңызға қарағанда енді Германия сізге ұнап жатқан сияқты. Ол жақтағы айлығыңыз қалай, өмір сүру деңгейі қалай болып жатыр, қай жерде тұрып жатсыз, қазақ жастары көп пе, олар немен айналысады? Сосын бір өте маңызды сауал, Нұрсұлтан, қоса кетсек. Германия енді инженерлердің елі ғой, ашығын айтқанда. Ол жерде немістің инженерлерімен бәсекеге түсіп жұмыс табу өте қиын. Әрине. Сіздің қолыңыздан бұл қалай келді? Енді өткені о жақта инженер болу деген енді ол нағыз ерлік. Жоқ, олай демей ақ қояйық. Демек сіз өте мықты маман болып тұрсыз ғой. Соны айта кеттіңізші. Бұл бала биоинженер екен, жай инженер емес шығар. Мән беретін нәрсе ғой. Негізі жұмыс істегің келсе жағдай көп мына жерде. Қазақстанда егер мүмкіндік бермейді деп айта аламын, көп нәрсені көрдім. Бірақ бұл жерде егер жұмыс істегің келсе, мен жұмыс істей алам десе, барлығына жағдай мүмкіндік береді. Жұмыс орны көп қой демек, е? Екінші, ол мүмкіндікті сенімді ақтау болады. Мысалға, мен электроникадан разработчик ретінде жыл жұмыс істедім, ол Берлинде, Штутгартта. Сол кезде маған бір қауіпсіздік модуль, автомобильге арналған қауіпсіздік модульге қалай өзім сол жауап бердім, я бір ғана модуль. Проект жоба ретінде. IT маманы емеспін, бірақ сонымен соған қарамастан оған олар маған сенім білдірді, я ол сенімді ақтадым. Ақыры. Тамаша. Жақсы, Алуа, түсінікті енді қазір барынша енді табысты қызмет жасап жатырмын деп жатсыз ғой. Түсінікті, ол мәселе сізге сәттілік тілейміз жұмысыңызда, қызметіңізде, өзіңіздің ойыңыздағы инженер мамандығында орналасыпсыз. Негізі өзіңіз Қазақстанның қай аймағынансыз, қай жақтың тумасысыз? Мен Алматылықпын. Алматыдан. Сіз енді ойыңыз сол Германияда осы айлықпен қанағат етіп біраз жүрме, әлде белгілі бір уақыттан кейін Қазақстанға оралу деген ой бар ма? Болашағыңызды қалай елестетесіз? Енді адамның өмірдегі негізі басқа да негізгі борыштары бар ғой, парыздары бар. Тұрмысқа шығасың ба, кімге шығасың деген сияқты. Рахмет. Негізі Қазақстанда вакансияларды қарап жүрмін, бірақ қазір қызық бір проекттер маған қызық болатында еш нәрсе таба алмай жүрмін. Енді осы жерде көп жағдай бар, осы жердемін, бірақ ақыры соңында қайда баратын әлі шешкен жоқ. Қазақтар көп па сіздің жаныңызда, әлі өзіңізді бір жалғыз қазақ сезініп жүрсіз сол жақта? Негізі қазақтар үлкен қалаларда көп. Араласасыз ғой? Иә, әрине араласамын. Ер азаматтар бар ғой? Бар. Бұл басқа мен ешқандай түсінбеймін. Бір сауал, Алуа, енді кез келген адам өзінің тұратын жерін, ол бір мәдени сондай қалай айтсақ, араласатын сондай мәдени деңгей, бір өркениеттік орта іздейді ғой кез келген адам. Мына шетелге көшіп баратын адамдар сондай бір мәдени өркениеттік таңдау жасайды деп айтылып жатады. Сізге осының қатысы бар ма, әлде жоқ па? Сіз тек қана сол жұмыспен кеттіңіз ба? Сол жұмыспен кеттім деп. Тек жұмыс. Қазақстанда жұмыс болса, сіз кетпейтін едіңіз, солай ғой? Иә. Алматыда тұра беруге дайынсыз, иә? Егер тура сондай жұмыстар болса. Жақсы, Алуа, рахмет. Күніңіз сәтті өтсін. Жұмысыңызға табыс тілейміз. Германияда бір қазақтың тамаша қызы осындай табысты жұмыс істеп жатыр деп бізде мақтанып жүрек. Рахмет сізге. Аман болыңыз. Біздің студиямызда енді Жұлдыз ханым. Қош келдіңіз. Work and Travel. Сізде Work and Travel бағдарламасы. Сіз өзіңіз сол Work and Travel бағдарламасымен барып келгенсіз ақшықа, иә? Сол туралы айтып өтіңіз. Қашан бардыңыз? Қазір немен айналысасыз? Иә, барып келдім 2011 жылы.
өте ұнады өзіме. Үш айға алып келдіңіз ба? Үш айға, бірақ содан кейін мен, мен Ақшқа документтер тапсырдым, языковый курсқа. Сол кезде мен Каргуда оқыдым и академ отпуск алдым бір жылға. Сол бір жарым жылда мен оқып шықтым, тұрдым Ақшта, өте ұнады. Қайтқым келмеді. Қай қалада болдыңыз? Кливленд, штат Огайо. Неге қайтқыңыз келмеді? Огайо. Жасыл штатта болдыңыз. Өйткені мен ол кезде 20-да болатын, 20 жаста. Мен басқа елді көрдім. Сіз бірден Қарағандыдан сол жаққа барғаннан кейін айтып тұрған шығарсыз ба? Иә. То есть, мен Қарабайда, Қатонқарағайда болған жоқ шығар. Әзіл, әрине, әзіл. Возможностьтер көп. Мүмкіндіктер көп. Мүмкіндіктер көп, иә. Сол вообще Ақшта өзім мүмкіндіктерді өте көп көрдім. Бірақ түсіндім, қайту керек. Қазақстанға қайтып келдім, оқуымды бітірдім. Және содан кейін маған ұсыныс жасады координатор болуға. Сол бағдарлама бойынша, иә? Өйткені мен Ақшта болғанда мен студенттерді жұмысқа тұрғыздым. Job offer деп аталады. Мен job offer-ларды сақтым Ақшта болғанда. Содан кейін мен туралы агентствалар білді, что вот осындай қыз барды. Сол уже 6-шы жыл координатор болып жұмыс істеймін. Қазірге келетіндер көп па? Сол жыл сайын адамдар өте көп. Вот жана айтып жатыр, мен сізге келдім 2018 жылы. Айтып жатыр, Набережкада сізде офис бар, бірақ сізде орын болған жоқ дейді. То есть мен всегда 100-ден астам адам алмаймын студент. 100 адам болды, осы мен бітіремін. Өйткені өте қиын, қашан адам көп жұмыс істеуге. Вот. И жыл сайын өте көп студенттер барғылары келеді. Көбейіп келе жатыр ма? Да, ол бір фирма, онда неше фирма бар бізде? Ондай мен білетім, 3-4 фирма бар. Оларда 100-ден алады, иә? Ой, кешіріңді сұрайын. Иә, осы агентстволар бәрі посольствода списокте бар. Одан басқа агентстволар бар, бірақ мен айтамын, оларға доверие жоқ, өйткені көп жасайтын агентстволар, олар по-любому посольствода болу керек списокте. Жақсы, сіздер енді қандай жағдай жасайсыздар? Мысалы, сізге арқылы байланысып, бару үшін азаматта қанша ақша болу керек? Сіздерге қанша ақша беру керек? Мысалы, программа бағасын санағанда, билеттер, страховка, бәрін-бәрін қосқанда, студентте 1 200 000, 1.5 миллиондай кетеді. Бірақ ол ақшаны студент бір айда бір айда ол жақта 1 200 000. Сағатына қанша төледі сіздерге Америкада? 12-9 доллардан басталады, 12-15 долларға. Минимум 9 ғой, қазір федералды заң бойынша. Сіздер 12-ден. Сіздер сол жаққа бірден жұмыс тауып бересіздер, жұмысын ойламай алаңдамай барады. Әлде ол өзі жетіп алғаннан кейін өзі іздеу керек па? Иә. Өйткені визаны бермейді сізде жұмыс болмаса. Job offer деген бланк ол ең маңызды қағаз. Ол болмаса виза бермейді. Және де біз оларды, как сказать, тұратын жерінде тауып береміз. Ұйымдастырасыздар. Ар жақта координация болады. Сағатына 12 доллардан төледі дедіңіз. Осы туралы айтқым келеді. 2011 жылда біз барғанда минимальна ставка 7 доллар 25 цент болады. Сіздердің кезіңізде? Иә, одан бері көтерді ғой 2 долларға. А қазір минимальна ставка 9-10 доллар сағатына. 9 доллар. Қазір орташа 13-15 доллардай. Демек Америка Құрама Штаттары work and travel мен келген шетелдің азаматтарының өзіне минималды деңгейден 3 доллар жоғары төлейді да. Бұл енді студенттер үшін өте жақсы мүмкіндік екен. Өте жақсы, өйткені бір айда жаңағы құртқан ақшаларын ал қауіпсіздік мәселесі бойынша қалай? Қауіпсіздік, олардың бас амандығы, мысалы бізде спонсорлар бар. Біз 2 спонсормен жұмыс істейміз, олар приглашение жасайды. Ол приглашениеде жазылып тұрады. Біз жауапкершілік алаймыз. Жақсы, біздің елде шетелден
жұмыс тауып беретін компаниялар баршылық. Мәселен, 2019 жылы сондай компаниялардың біріне 60-тан астам қазақстандық алданып қалды. Оларды Алматының орталығында орналасқан күмәнді компания Балтық жағалауындағы елдерге жұмысқа шақырып, дәнекелеушілердің өзі 3,5 миллион теңге көлемінде жалақы табуға болады деп сендірген. Бірақ әрқайсысынан 600 мың теңгеге жуық ақша жинап алып, ізін суытқан. Мұнда оларға алданбаудың жолы қандай? Айтып өтсеңіздер. Ондай көп. Өзіңіз айтпақшы ма, Кореядан көп адамдар жатқандар бар ғой, солардың бірі ғой. 700 мың, 800 мың бердік. Мысалы, біз по этапына ақша аламыз. Бірден алмайсыз? Бірден алмаймыз. Бірден сұраса, ол демек ол күмәнді компания ма? Иә. Ең соңғы ақшаны біз виза алғаннан кейін, бірақ олар бізге төлейді, студенттер. Және де бұрыннан келе жатқан компанияларға барған дұрыс деп есептеймін, авторитеті бар. Және де договорға отырғанда да, келісімшартқа отырғанда да барлық жаңа қандай компания, бұл жерге шынымен де балалар барып жатыр ма, таныстардан сұрап деген сияқты барлығын тексеріп барып төлеген дұрыс. Және де Жұлдыз айтып жатқандай, ақшаны төлем жасағанда шынымен де сізбен бірге басынан аяғына дейін бірге болу керек ол кісілер. Сіз ана жаққа жібере салып, даже жібере салып, одан кейін болды, одан кейін сәлемің түзу емес, сіздерді ұмытып кетпейді, олар сіздермен, сіздер қайтып келгенше байланыста болады. Нақты сіз қайтып келгенше билетіңізді көрсетесіз. Міне, мен келдім, Қазақстанға оралдым деп. Жақсы, қазір біз Skype-пен байланысқа шығайық. Байланысқа шықпас бұрын бізде WhatsApp-та да көрермендердің пікірлері бар. Шетелге жастар жұмыстың жоқтығынан, күнкөрістің қиындығынан кетеді. Мүмкіндік туғаннан өзім кетуді жоспарлап отырмын, қазір тіл үйреніп жүрмін. Түсінікті, ондай да позиция бар. Екінші, шетелге кеткен жастар қашан ол жақта жүреді? Ертең ол жақта жағдай қиындаса, қайта Қазақстанға қашады. Сол кезде кіргізбеу керек өз еркімен кеткендер. Ондай да пікірлер бар. Түсінікті. Бізде енді шекараның ашық екені, демократия екенін ұмытып кетеді кейбір кісілер. Әркімнің қайда тұратынын, өзі шешетінін ұмытып кететін. Бір қорғанның ішінде өмір сүріп жатқан. Жалпы осындай компаниялардың болғанын өзі елдің мүмкіндік беріп жатқаны белгісі ғой. Мысалы, үкімет тарапынан бұның барлығын жауып тастап, жоқ, ешкім ешқайда шықпасын деп те отыруы мүмкін ғой. Ол кезде ешкімнің де шетке барып жұмыс істеуге. Олай істеуге де болмайды ғой. Ешкім ешқайда шықпасын деген, менің ойымша әлемде бір ақ ел бар. Ол Солтүстік Корея. Жоқ, сол мысалы осындай компаниялардың жұмыс істеуіне мүмкіндік беріп жатқанын өзі елде жастарға деген жағдайдың жасалып жатқанын бір көрінісі. Әрине, соның өзіне қуанышты болуымыз керек пе? Ел көрсін. Жоқ, қуанышты болғанның өзіне ол мүмкіндік беріп жатыр. Дұрыс. Иә, енді сондай мүмкіндікті өте сәтті пайдаланып, қазір анау мынау емес, Швейцарияда өмір сүріп жатқан дәрігер қазақтың сондай медицинадағы үлкен табыстарын Швейцарияның сондай кірпияз жұртына көрсетіп жүрген Серік Тұрсын ағамызды эфирге қосайықшы, құрметті әріптестер. Иә, Skype арқылы. Серік мырза, ассалаумағалейкум. Қал жағдайыңыз қалай? Еуропаға үйрендіңіз бе? Қанша жыл болды сонда тұрып жатқаныңызға? Содан бастасақ. Иә, сіз қазіргі уақытта Еуропа қазақ дәрігерлер қауымдастығының жетекшісіз сондай-ақ. Иә, құлағымыз сізде. Армысыздар, Қазақстан. Әрине, естіп тұрсыздар ғой. Иә, естіп тұрмыз. Құлағымыз сізде. Әрине, шетелге шығып кеткені 20 жылдан асып кетті. Оның алдында 10 жыл Германияда тұрып, сол жерде жекеменшік клиника алып, сол жерде жұмыс істедім де. Екі аяғында, екінші жылы 2 жыл координатор, медицина жағының координатор болып жұмыс істедім бір қалада. Содан кейін мына Швейцарияға келгелі міне 10 жылдан да асып барады. Жекеменшік клиника ашқанбыз, осында жұмыс істеп жатырмыз. Содан кейін жанұя дәрігерлерін дайындау Қазақстандағы факультет деп аталады да, бізде бұл жерде Берн университетінің ішіндегі институт деп аталады. Сол жерде тәжірибе жағынан студенттерге сабақ беремін. Енді айта кететін жағдайым, мен бір айтайын дегенім, бұл білімнің деңгейі, өзі медицина болғасын, сол жағынан біраз айтып кетейін, деңгейі қалай екен. Деңгей орта есеппен менің ойымша бүкіл дүниежүзінде бір. Оны Қазақстанның медицинасы деңгейі төмен деп айту оған емес деп ойлаймын өз басым. Өйткені өзім Қазақстанда бітіргенмін. Енді Қазақстанның бұл медицина саласы бұл балон системасына кіреді ғой. Бұл балон системасы деген бұл бүкіл Европа, Қазақстан. Егер Қазақстаннан осында келетін болса, олар бірден олардың дипломдарын қанағаттандырып былай дәлелдеуге мүмкіншілік беру керек. Сондықтан ол заң бойынша қаралған. Енді Қазақстанға келетін болсақ, осы Қазақстанда екі система бар. Біреуі балон системасы, екіншісі бұл Назарбаев университетіндегі америкалық система. Екеуі бір-біріне қайшы келіп отыр.
Енді деңгейге келетін болсақ, ол оқу министрлігі ме, әлде денсаулық министрлігі ме, айтып біреу бүлдіріп отыр оның ішінде. Мысалға айтан болсақ, балл системасына келетін болсақ, бұл 3 жыл бакалавриат, бакалавр, не преклиника дейді, одан кейін тағы 3 жыл клиника дейді, не мастер дейді. Бүкіл жерде бұл дүниежүзі солай. Одан кейін бұл мемлекеттік емтихан тапсырады, қолына диплом алады. Осы диплом балл системасына кіретін мемлекеттердің ішінде тең дәрежеде болу керек. Енді Қазақстанның оқуына қарайтын болсақ, оның ішінде түсініксіз жағдай. Біреуінде 5 жыл оқиды, одан кейін бірі интернатура дей ма, тағы бірдеңелерді кіргізген, одан біз 700 жыл оқимыз деп шығарып жатырды. Аяғында диплом бермейміз, өткен жылы сертификат береміз дейді. Енді оны түсінетін адам балл системасына кіретін мемлекеттер оны түсінбейді. Сондықтан оның дәрежесін төмен түсіріп тастайды. Енді бұл кімнің қолында отыр? Неге түсіріп жатқанын кеше ғана түсіндім. Кеше түсінгенім бұл біз кеше мына неде Назарбаев университетінде сабақ беретін мұғаліммен келістік, сөйлестік. Содан бұл өзіміздің ассоциация арқылы. Содан кейін Америкада қазақтың дәрігері арамызға кірді, ол біз осы ассоциацияға кіреді. Сол бәріміз қосылып сөйлескенде Қазақстан келген бір студент бар, неде Германияда оқып жатыр, сол кірді. Енді түсінгеніміз бұл Назарбаев университетінде 4 жыл оқиды медицина, американ системасы. Одан кейін Америкада USMLE дейтін емтихан тапсырады. Осы Америкада системасымен оқитын болса, осы емтиханды тапсыру ол заң бойынша. Қазақстанда тапсырмайды екен. Неге? Америкаға кетіп қалады деп қорқады. Егер ол оны Америкада ондай емтихан тапсырмаса, олар дәрігер бола алмайды. Қазақстанда Қазақстанда болады. Неге? Оны неге бұзып отыр ол заңды? Сондықтан оны бұзып отырған адамдардан сұрау керек. Неге сендер осы медицинасының дәрежесін өздерінің халықтың алдында бүкіл мына не халықаралық мемлекеттердің арасында неге түсіріп отырсың деп сұрау керек. Енді ол ішкі жақсы, иә, халықаралық деңгейде сіздің айтып отырғаныңыз көңілге қонымды шығар. Әрине, мысалы, кез келген Қазақстанда оқыған дәрігердің Еуропада, Америкада кез келген жерде жұмыс істеу. Бірақ енді ол ішкі сол адамдардың кетпеуін қамтамасыз ету, жалпы ішкі медицинаны, Қазақстандағы медицинаны дамыту ниет емес па? Қалай ойлайсыз? Солай деп ниеттеп отыр, бірақ олар бүкіл заңды бұзып отыр ғой. Ондай болмау керек. Ол өзінің жастарының тамырына балта шауып отыр. Олар керісінше сыртқа шығу керек қой, сіздің ойыңызша? Меніңше керісінше сыртқа шығу керек. Сіз сияқты жұмыс істеу керек, иә? Енді мен өз туралы айтып кетейін, мен сыртқа шықтым. Сіз қай жерде жұмыс істедіңіз, қай жерде тұрдыңыз шетелге шықпай тұрып? Мен ауылдан бастадым. Бәйет дейтін совхозда 2 жыл ауылда жұмыс істедім. Ауылда дәрігер болдыңыз, иә? Иә, ауылда дәрігер болып жұмыс істедім 2 жылдан аса. Одан кейін Екібастұз қаласында поликлиникада жұмыс істедім, кейін клиникада жұмыс істедім, содан кейін Германияға көшіп кеттік. Сіз өзіңіз сол Керекудің тумасысыз, солай ғой, иә, Павлодар түсінген. Екібастұз. Иә, Баянауыл ауылының тумасымын. А, Баянауыл, тамаша. Жоқ, Екібастұз ауданы. Төрт үйдейтін сол ауылда мектепті бітірген. Қазақ мектебі ғой ауылда. Енді шетелге кету қаншалықты дұрыс, сіз қалай ойлайсыз? Себебі қазір көп білімді адамдар кетіп жатыр деген сондай ақпарат өте көп. Сосын шетелге кететіндердің саны жылдан жылға ұлғайып бара жатыр. Жоқ, ол дұрыс. Олар шығу керек. Өздерінің тәжірибелесін, білімдерін жоғарып салыстырып, тағы білім алу керек. Енді мәселе қайтып келуде. Иә. Сіз ше? Сіз қайтып келесіз бе? Енді мен келіп, мен қайтып келемін деген келгенде, міне 6 жыл біз тегін Қазақстанда дәріс оқып жүрміз. Енді осы лекция, соны медицинаны, мына денсаулық министрлігіне қарағанда, олар бізді қоспайды арасына. Бізді олар кіргізбейді медицинаға. Сондықтан біз мына жекеменшік клиникалар бар ғой. Сондай клиникалар, жекеменшік отырған дәрігерлерге солармен кездесіп, соларға дәріс оқып жүрміз. Ал офицел мына не Қазақстанның медицинасы кіргізбейді медицинаға. Енді шетелден кеткен мына жастар, мына білімді алып, бір 5-6 жұмыс істеген жастар келіп, Қазақстанға көмектесеміз десе,
Қазақстанның үкіметі оларды кіргізбейді. Өйткені ол системаны бұзады. Мысалға, Қазақстан міне 30 жыл болды, 30 жыл болады, құдайға шүкір. Демократиялық мемлекет болды, өз алдына жұмыс істеп жатыр, халқын кіргізіп жатыр, соны бірақ бөлу тәсілі үстінен социализм қалып қойған ғой. Мысалы, медицина алатын болса, мына нені кіргізді ғой. Қайдашада бүкіл фомс дейтін кіргізді ғой. Иә, сақтандыру. Сақтандыру медицинасы. Сол фомсты кіргізгенде, сақтандыру медицинасын кіргізгенде, бүкіл дүниесінде егер сақтандыру медицинасы болса, қалтадан ақша төлеу медицинасы деген, ол болмау керек. Ал оны болдырмау үшін бүкіл Қазақстанда бір тариф болу керек. Сол тариф арқылы, әрбір дәрігер өзі еңбек жасап, табыс тауып, мына фомстың алдында, сол сақтандыру медицинасының алдында өзінің тапқан еңбегіне шот қою керек. Сонда бізде қарқынмен жүріп кетеді. Сонда дәрігерлер кетпейді. Серік мырза, иә, енді біз кішкене мына медицинаның ішкі мәселелеріне қарай кетіп бара жатқан сияқтымыз. Енді сөзіңізді бөлуге мәжбүрміз, себебі уақыт тапшы. Көп рахмет сізге. Енді Швейцарияда осындай қазақтың белді дәрігері бар деп біз ойымызда болсын. Швейцарияға барып жатсақ, сізді іздейік. Рахмет. Швейцарияға барып емделетін ой бар саяқтымызда. Рахмет. Жоқ, емделу ойда жоқ, бірақ турист болып бару ойда бар. Рахмет сізге. Табыс тілейміз. Қазақтар әр жерде табысты болсын, көшпелі халықпыз ғой. Қай жерге барсақ та сол жерде өзіміздің жұмысымызды жүргізіп, дәстүрімізді көрсетіп жарқырап жүрейік. Рахмет сізге. Барған жер біздікі. Енді не дейсіздер сіздер? Швейцарияда біздің жер деген. Білімді азаматтар кетіп бара жатыр деген нәрсеге қатысты пікірлеріңіз қандай? Осы елді кім көтереді? Егер бәрі сыртқа кетіп бара жатса дегенде сондай. Енді 40 мың адамның жылда 40 мың адамның кеткен ол бүкіл халықтың кеткені емес, е, біріншіден. Әрине, 40 мың адам кетеді жылына. Иә. Соңғы жылдары мен өздеріңіз басында статистика көрсеткен болатын, сол кезде сондай мәліметтер көрсетілді. Әрине, оның кеткені бүкіл халықтың кеткені емес біріншіден. Екіншіден, бізде кетіп бара жатқан азаматтардың көп бөлігі бұл білімі бар және жұмыс істей алатын азаматтар деп өздеріңіз де айтып кеттіңіздер, ол бізге де белгілі мәселе. Үшіншіден, олар кеткен кезде тәжірибе жинап, кетіп бара жатқан азаматтардың басында айтқандай қайтып келіп елімізде жұмыс істеуге деген үміттері бар. Және оны алға жоспар ретінде де қойып отыр. Сондықтан да ешкімнің де балта шаппай тамырына, олар барып қызмет етіп келіп қайтадан әр адамның өзінің өмірі бар, өзінің мүмкіндігі бар, өзінің таңдауы бар дегенде. Екінші мәселе, біз елімізде жастардың әрі қарай қызмет етіп өсіп өнуіне жаңа мүмкіндіктерді жасауымыз керек. Яғни бұл жерде анау жастарды қалай қайтарып аламыз деген мәселені шешу үшін біз біріншіден еліміздің ішінде жастарға және өскелең ұрпаққа жағдай туғызуымыз керек. Ол қандай жағдай? Біріншіден қазірдің өзінде біз байқап жатқанымыз жағдайлар жасалып басталып жатыр. Егер де осыдан 10 жыл бұрынғы жағдаймен салыстыратын болсақ, 5 жыл бұрынғы жағдаймен салыстыратын болсақ, керемет бағдарламалар бар. Мысалы, Нұр Сұлтан қаласының өзін алатын болсақ, жуырда ғана Елорда жастары деген бағдарлама шықты, иә. Мысалы, қаншама жастарға жұмысқа орналасуға және пәтер алуға мүмкіндік беріп жатыр. Бізде адамдар неге кетіп жатыр? Пәтердің бағасы қымбат деп есептейді. Оған ақша жинау үшін 40 жыл жұмыс істеу керек. Ол мен үшін табыс ақырында бастапқы табыс төмен де бізде мысалы. Ең бірінші жұмысқа келген кезде жалақы төмен болады. Ол біздің азаматтар содан көбінесе қашады да, басқа жаққа барып 1 миллион мысалы жаңағы айтқандай айына 1 миллион жұмыс істеп, жаз бойы жұмыс істеп 3 миллион алып келіп, оны бастапқы жарна ретінде құйғысы келеді, иә. Осындай бізде мәселе бар. Яғни бізде ең бастапқы жалақы мөлшері ауылдардағы жағдай қалай? Мысалы, жарайды, Елорда жақсы, бұл жерде енді бүкіл капитал да, саяси басқару да, бәрі осында тәртіпте бар, иә, шүкір. Бірақ жер-жерде жағдай қалай? Жер-жердегі жағдайлар мысалы, ауыл жерлерде жаңа өзен сияқты моноқалалар дейміз, иә. Ол жердің де жастары бар ғой. Тек Елорда мен шектелмесе. Мысалы, ол жерде мысалы жаңа өзен деген бар, иә. Ірі қалалар бар, тоқтап қалған қалалар бар, иә. Мысалы, Арқалық деген қаланы алайық, иә. Кезінде болған Теміртау бар, иә. Енді біз тағы бір нәрсені түсіндіру керекпіз. Біздің ел бәрін Елордаға әкеле алмаймыз ғой. Жоқ, барлығын Елордаға әкеліп те қажеті жоқ. Одан кейін бізде мәселелер одан сайын көбейіп кетеді. Біздің мемлекетіміз келе жатқан мысалы үлкен электровоз келе жатып орнында қайтып бұрылып кеткен сияқты болды. Себебі Кеңес одағы деген машина жүріп келе жатты да,
одан бері 30 жыл өтті. 30 жыл бойы өткен кезде біз оның зардабын қайтып қалпына келтіру бойынша жұмыстар қаншама жыл жүргізілді. Енді-енді оны қалпына келтіру. Жақсы, жақсы түсіндік. Жақсы, қазір енді біздің басым көпшілігі қазақтар Түркия мен Дубайға барғышы болып кетті. Енді оның ақталатын тұстары да бар. Жалпы табыс көзі, кәсіпті дөңгелету жеңілдеп жатады. Сол Дубаймен қазір Skype арқылы байланысқа шықсақ, Ағерке Әмірғалиева есімді біздің отандасымыз. Ағерке, қайырлы күн, сіздерден де қайырлы таң, иә, солай ғой. Қайырлы күн. Иә. Қайырлы күн. Иә. Иә, жақсы. Қал жағдайыңыз қалай, аман есен? Дубай жылы ма? Дубай жағып жатыр ма? Дубай жағып жатыр, иә. Қазір қыс мезгілі 23 градус жылы. Қыс мезгілі осылай өтеді бізде. Сіз қашан бардыңыз Дубайға? Қашан сол жаққа орнықтыңыз? Дубайға 2015 жылы шықтым. Содан бері осында жұмыс істеп жатырмын. Кім боп істеп жатсыз? Қандай жұмыс істеп жатсыз? Қандай кәсіптесіз? Бизнесті по развитию бизнеса. Иә, бизнесті дамыту маманысыз, иә? Дамыту, иә, дамыту жағында. Жақсы, ал ағырке енді кішігірім бізге айтып өтіңіздер, иә? Табыс көзі қалай ол жақта сізге? Жалпы орта қалай әсер етіп жатыр? Баруға не себеп болды, я бастай? Баруға мен өзі Алматы қаласында оқуды бітірдім. Халықаралық қатынастар және әлем тілдері университетінде, Абылайхан атындағы. Содан қызығушылығым ерте басталған еді тілдерге, тілді үйрену. Қалай бітірдім, солай әрі қарай жалғастырғым келді. Ағылшынша және арабша оқығаннан кейін мен бірінші барғым келген мемлекет Эмират болды, сондықтан мен осында келдім. Жұмыс табы бізге қарағанда 10 есе үлкенірек. Табыс, иә? Шыны керек. Иә, табыс көзі. Ал шығын қалай? 10 есе үлкен бізден табыс. Ал шығын жағы қалай? Шығын жағы да солай болады, бірақ біз Қазақстанмен есептеген кезде бәрібір табыс көзі көбірек. Енді жоспарыңызда, ойыңызда біраз болатын сияқтысыз ғой Дубайда. Әлде жақын арада елге қайту ойы бар ма? Әлде сол жақта бизнесті ары қарай дөңгелетіп, үлкен бір өзіңіздің жеке кәсібіңізді дөңгелетесіз бе? Ойымда әлі Қазақстанға бару ойымда жоқ. Себебі бізге Қазақстанға бару үшін дамыту керек сияқты, жұмыс жағын, инфраструктура барлық жағын дамыту керек сияқты. Қазірше мен жұмыс іздеп жалғастыра бергім келеді. Егер жақсы мүмкіндік болып жатса Қазақстанда, әрине қайтуға қайтқым келеді әрине. Жақсы, бірінші кезекте ағатай, енді сіз сол жерде жұмыс істеп жатсыз, табыс көзіңіз тұрақты, 10 есе көп Қазақстаннан. Өз-өзіңізге жетеді. Сонда ақ енді көпшілігі біздің қазақ, енді өзіміздің менталитетімізде бар, ол енді адамның менталитетінде бар ғой жалпы жаратылыста. Бірақ қазір кең кішігірім өзіне ғана өмір сүрмейді, ол туған туысқандарын, өзінің әулетіне көмектескіш болып келді. Әсіресе шетелге барса міндетті де ол Қазақстанға ақшасын жіберіп отырады. Сізде сонда жүйе ме, әлде жеке өз табысым өзіме сол жақтары қарай күн көремін деген жүйе ме? Жоқ, мен көп балалы отбасында болғандықтан және ең үлкені болғандықтан әрине мен інісіңілілерім әрине оларды тарту керек, оларды көмектесу керек деген сияқты. Бүткіл табысым өзіме ғана емес, семьяма былай жіберіп тұрамын. Әр қазақ отбасы. Енді Дубайдан Қазақстанға қатынау жеңіл ғой, енді әуе рейстері өте көп, сондықтан аса бір қатты қиындық туындырмайды, иә? Бәрі жеңіл, бәрі жеңіл. Рахмет сізге, ағерке. Жұмыстарыңыз табысты болсын. Енді Дубайда қазақ көп. Дубай мен Стамбул анау Ақтаудың ар жағында қалалар сияқты біздің Қазақстанның. Қазір әлеуметтік желіні ашып қарасаң. Саяжайға барып келген сияқты барып келеді Түркия мен Дубай. Рахмет сізге, жұмыстарыңыз табысты болсын. Енді бизнесіңіз алға басып, Дубайдағы ең бай азаматшылардың бірі бола беріңіз. Енді құрметті біздің сарапшылар, сіздерге мынандай бір сауал қойғым келеді. Жаңа сіздер кішкене бұл көшуге былай енді негативті демей ақ қояйық, сондай сыни көзқараста пікір білдірген болатынсыздар. Енді әсіресе сізді айтқым келеді.
Дегенмен мына біздің студия қонақтарын тыңдай келе, жаңағы скайптағы қонақтарды тыңдай келе, сіздердің пікірлеріңіз өзгерген жоқ па? Және сіздерге тіке мынандай сауал қойғым келеді. Егер сіздерге сондай табысы мол шетелге барып жұмыс істеу мүмкіндігі туса баратын бедіңіз? Бұл жерден енді бірнеше аспектілерін қараған дұрыс, бір жерде бірнеше қырынан. Енді тура қазір жаңағы іреге жолға шығыңыз айына бір 5000 доллар табасыз десе, ойланып көрішім. 10000 доллар болмай ма деп мысалы. Саудаласам дейсіз ғой бірінші. Ал енді жалпы бұл құбылыстың ар жағында ел жұртқа не пайдасы бар деген бір ойды айтқым келеді. Неге десеңіз, сол жаңағы сыртқа шығып жатқан біздің мамандар білікті, білімді. Мысалы, олар өзінің жүрген жерінде қазақтың салт-дәстүрін, мәдениетін, оның шын мәнінде де бір ер жүрек, өжет, алыс жолға барып, алыс жерде өмір сүретін, өміршеңдігін көрсететін нақты бір үлгілер. Мысалы, жаңа Чехияда алдыңғы жылдары жаңағы Жәмилә Стерлико деген министр болған. Ол өзіміздің жаңағы замандасымыз, жерлесіміз, өзіміздің апайымыз. Сонда жаңағы сұрайды ғой, бұл Жәмилә кім дейді? Ол қай Жәмилә? Арабтың Жәмиләсі ме, кімнің Жәмиләсі? Ол қазақтың Жәмиләсі. Сол сияқты өткен жылы да бір хабар келді. Бүкіл жаңағы Шевронның ба, немесе ана Эксмобилдің ба, бүкіл Африкаға қарап отырған директоры біздің қазақ жігіт екен. Енді ол да үлкен қасиет қой, енді жақсы бір біліктіліктің нәтижесінде қол жеткізген мансап. Демек, біз кейгіз жаңағы туристерді қалай тартамыз деп ойлаймыз. Мысалы, сол жаңағы Шевронда жүрген бала, сол Стерлика елге келіп, сонша бір пайда келтірмес, бірақ сол жақта жүріп, ағайындар, қазақтар осында екен, бұлардың туып өскен жерін көрейік деген қызығушылық, мысалы, біздің туризмге әсер етуі мүмкін. Демек, осындай жаңағы бұл құбылыстың ар жағында бірнеше бір салдар бар екен, себеп бар екен, біз ой тоқтатып, ойланып, көңілге түйсек, ұтымды жақтарда көп болама деп ойлаймын. Бір жағынан жаңағы нақтылы сол жаңағы тұлғаның өзінің ары қарай дамуы, жетілуі, ар жағында оның ел жұртқа бір әлеуметтік бір дивиденді, экономикалық дивиденді бар екенін мойындаған дұрыс. Жақсы. Сіз не дейсіз? Мен әрине, біз қарсы емеспіз. Ондай керіп пікір қалыптасып қалмасын. Иә, әр азаматтың өзінің таңдауы бар. Бару керек, даму керек, жұмыс істеп көру керек. Өзіме келетін болсақ, әрине, мысалы, барып, білімімізді шыңдап қайтып келуге мүмкіндік бар болып жатса, оны пайдалану керек. Және әрбір азаматқа да айтарым сол, мысалы, егер шетелге барып, оқып келіп, тәжірибе жинап келуге мүмкіндік болса, оны пайдаланып, елімізге бір жақсы өзінің тәжірибесін алып келу керек. Екіншіден жаңа ағамыз Рамазан ағамыз айтқандай, мен толығымен келісем, шетелге көбінесе шығып жатқан қазақтар, бұл жақсы жерге жұмыс істеп жатқандар көбінесе. Енді Кореяның тәжірибесі бар, оны жоқ деп айтуға болмайды, бірақ Корея ол 100% біздің кеткен азаматтар ол жақта емес. Google-да да жұмыс істеп жатқан, Amazon-да да жұмыс істеп жатқан Америка Құрама Штаттарының протоколының басшысының бірі де қазақ азаматтары екенін ұмытпауымыз керек. Жоқ, протоколда ол мынандай ақпарат шықты, ол протоколда басшы емес екен. Басшы емес, сол жерде жұмыс істейтіндердің бірі. Бірақ сол кезде де біз мынандай нәрсені ұмытпауымыз керек. Әрбір кетіп бара жатқан азамат ел маған не береді емес, мен елге не беремін деген сұрақты сондай оймен кетіп жүрек пе? Бір басымызға қоюымыз керек. Жақсы, иә. Қорытынды сөз. Қысқа нұсқа, қорытынды сөз. Не айтасыз? Я Жұлдыз, аяулым. Мен айтқым келеді, мен өзім виза жасаймын. Жыл сайын маған өте көп үлкен кісілер келеді. Профессорлар келеді, 50 жастағы, 60 жастағы адамдар. Менен сұрайды, Жұлдыз қалай Канадаға кетуге болады жұмысқа, прям көшуге, отбасымен бірге, аха, өмір сүруге, толықтай. Ондайлар көбейіп жатыр ма? Көбейіп жатыр, жыл сайын. Және де соған қара, менде студенттер бар, өйткені ақшқа соңғы курстарда баруға болмайды. Бермейді виза. Шынында айтсам, өйткені 2016 жылға дейін виза берген, магистратураларға да берген, соңғы курстарға да оқитын студенттерге де берген. Бірақ статистикаға қарағанда, онда студенттер жыл сайын қалады ақшта. Сондықтан виза қазір оларға бермейді. Біз Германияға аштық. Германияға виза алу үшін өте жеңіл. Жол жеңіл, иә. Аха, және де ол арзан тұрады. Бірақ мен сұрадым, біз өзіміз Германияға бардық, работодательдермен кездестік. Олардан сұрадық, сіздерге қалай қазақстандық студенттермен жұмыс істеуге? Олар, шынымды айтсам, өте довольны. Иә, көңілдерінен шығып отыр. Иә, аха. Жақсы, иә, сіз.
Мен айтатын болсам, негізі біз осы тенденцияны... Қазір Қытайда оқисыз? Иә, мен қазір Шанхай университетінде оқимын. Және де негізі өзім жоспарымда, шын айтқанда, шетелге барып, біраз уақытта тұрып, жұмыс істеп, сол жақта өмір сүргімде келеді. Және де осы жерде айтатын нәрсем, ол біз бұл тенденцияны жаман жағынан қарамауымыз керек. Бұны біз тек жақсы жағынан, жақсы жақтарында қарастыруымыз керек. Себебі, өздеріңіз айтып жатқандықтай, даму негізі даму үрдісі, менің ойымша, ол салыстырудың арқасында келеді. Мысалы, жаңағы адамдар басқа мемлекетке барып, жақсы деңгейді көрсе, өзінің мемлекетіне келгенде ол кемшіліктерді көріп, соны өзгерте алады, сондай дәрежеге жете алады. Сондықтан да менің ойымша, шетелге шыққан азаматтардың елге келіп істейтін жұмыстары бар. Иә, жақсы, студия қонақтарына алғыс айтамыз. Дәл осы жерде Рамазан мырзаның бір сөзі есіме түсті, сонымен аяқтай берейік. Мынау Әбу Насыр әл-Фараби деп жатырмыз ғой, биыл Әбу Насыр әл-Фараби бабамыздың мерейтойы деп жатырмыз. Сол кісі де мысалы отырарда туылған Фарабта, иә, ары қарай сол Фарабта жұмыс істей берсе болатын еді ғой, мысалы деген ой келеді, бірақ ары қарай Шам, Сирия, Бағдат сол жаққа кеткен. Орта Азия дейді. Бірақ қазақтың жерін танытты, әлі күнге шейін әл-Фараби қазақтікі. Ол да бір жақсы әсер, жақсы имидж қалыптастырып отыр. Бейбарыс та айтсақшы. Бейбарыс та бар мысалы, иә. Бейбарыс құл болып кетті ғой, ол бөлек әңгіме. Иә, скайппен қосылған үш бауырымызға да, жерлесімізге де рахмет айтамыз. Олардың жұмыстарына табыс тілейміз. Енді еліміз аман болсын. Қайда жүрсек те осы қазақтығымызды, елдігімізді, егемендігімізді, бірлігімізді көрсетіп жүрейік. Аман болайық. Иә, бай қуатты болайық дейтін сөз осы жерде келетін сияқты. Иә.